إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ол намаз өз иесін мол сауапқа кенелтеді, тозақ отынан құтқарып, жәннатқа кіргізеді. Ол намазды оқыған адам Аллаһтың қорғауында болып, күні бойы жаны жадырап, белсенді болып жүреді. Ол намаздың екі ракағаты жалған дүниеден және оның ішіндегі нәрселерден хайырлы. Намаз түрі. Таң намазы. Намаз атауы. Таң атқаннан күн шыққан уақытқа дейін аралықтағы намазды араб тілінде солятул фаджр, парс тілінде намозе бамдат десе, қазақ тілінде таң намазы немесе парс тілінен кіріккен сөзбен бамдат намаз дейді. Намаз құрамы. Таң намазы екі рақат сүннет және екі рақат фарздан тұрады. Намаз уақыты. Таң намазының уақыты таң шапағатқаннан, яғни ақ жіп пен қара жіптің ажыратылатын уақыты деп келеді Құран кәрімде. Ол жаңағы ауызды бекіту уақыты. Сол ауызды бекіту уақыты таң намазының, демек, кіру уақыты деген сөз. Түннің біту уақыты. Қара жіп түн болатын болса, ақ жіп таң. Екеуінің арасы бөлінетін уақыт, міне сол уақытта. Ол таң шапағатқанда деп жатамыз ғой. Сол уақытта таң намазының басталуы демек. Түн бітті. Түнде оқылатын тәһаджуд намазы бар, басқа. Ол құлшылықтар сомен келіп тоқтайды. Енді таң намазының уақыты кірді сол уақыттан. Содан бастап күннің шығуына дейін. Күннің шығуына дейін таң намазының уақыты болып есептеледі екен. Сол екі аралықта оқып алған кісі таң намазды өз уақытында оқыды деген сөз. Ал енді күннің шығуын ол уақыттарда білген кісілер күн шығатын жаққа қарап, жарықтың түсуі, күннің сәулесінің шығуы деген секілді. Таң намазының уақыты таң атқаннан күн шыққанға дейінгі уақыт аралығы. Намаз артықшылықтары. Кім таң намазын оқыса, тозақ отынан құтылып, жәннатқа кіреді. Кім таң намазын оқыса, екі жүзділіктен аман қалады. Кім таң намазын жамағатпен оқыса, түні бойы намаз оқығанмен тең сауап алады. Кім таң намазын оқыса, Аллаһтың қорғауында болады. Кім таң намазын оқыса, күні бойы жаны жадырап, белсенді болып жүреді. Кім таң намазын оқыса, періштелер Аллаһқа оларды намаз оқыған халінде қалдырдық деп куәлік етеді. Көптеген дерттердің дауасы таң намазының екі ракағаты жалған дүниеден және оның ішіндегі нәрселерден хайырлы. Кім таң намазын оқыса, қиямет күнінің қараңғылығында толық нұрға бөленеді. Жәннатта Аллаһтың дидарын айды көргендей анық көрушілерден болады. Намаз алғышарттары. Таң намазына кешікпей тұру үшін төмендегі шараларды атқарған жөн. Күнәдан аулақ болыңыз. Жатар алдында тойып тамақ жемеңіз. Үйдегілерден таң намазына оятуын өтініңіз. Қоңырау сағатты таң намазының уақытына шырылдағанда жеткенше оянып кететін жерге қойып қойыңыз. Ертеңгі атқаратын шараларыңызды жоспар ретінде қағазға түсіріп, алаңсыз ұйықтаңыз. Ерте тұру үшін ерте жатыңыз. Дәрет алып жатыңыз. Ұйықтар алдындағы арнайы дұғаларды айтыңыз. «Уа Аллах, мені таң намазына кешіктіре көрме» деген сияқты дұға жасаңыз. «Ықылас», «Фалақ», «Нас» сүрелерін оқып, өз-өзіңізге дем салыңыз. Оң жақ қырыңызбен жатыңыз. Хадистерде келген таң намазының артықшылықтарын еске алып жатыңыз. Таң намазын қаза қылып қоюдың күнәсін ұмытпаңыз. Екі жүзділерден болып қалмауды қаперіңізде ұстаңыз. Намаз көрінісі. Таң намазының азанынан кейін таң намазының екі рақат сүннеті былай оқылады.
Таң намазының екі рәкат сүннетін оқып болғаннан кейін қамат айтып, таң намазының екі бас парызын оқимыз. Біз қазір сіздерге жеңіл болу үшін таң намазының екі рәкат парызында қосымша сүрелерді, қысқа сүрелерді оқимыз. قامت الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، رحمتك. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا.